Осы және өзгеде жаңалықтар алдағы жар сағатта. Алматы облысына қарасты Жаңашар ауылындағы оқушылардың ата-аналары мектеп мұғалімдері өздерін мәжбүрлі түрде ауданды газетке жаздырып жатыр деп шу көтеруде. Көмек қалтасы болудан шаршаған аналар мектептің жиһазына тіпті мұғалімнің боры мен қаламына дейін одан қалды құнды жағалы шәлісін алуға да ақша жинап әбден қажыдық деп қапалы. Сынып қоры деген қайдан шыққан? Ал әліппені әрең танып жүрген бірінші сынып оқушысы әкімдіктің газетінен не оқиды? Бұл мәселенің анық-қанығы сол өңірден Ирина Сәбетжанқызының бейне материалында. Ата-аналар ашынып сөйледі. Аудандық газет үшін сұратқан 95 теңген үндемейді. Бере салуға болатын еді, бірақ бірінші сынып оқушысына ол газеттің не қажеті бар? Оның үстіне қашанғы мектептің мұқтаждығын ата-ана көтеруге міндетті, дейді олар. Өткізбейсіңдер ма 95 теңге? Буквально вот так она сказала. Өткізбейсіңдер ма 95 теңге? Отырасыңдар осы жерде. Артқа қарай отырасыңдар. Я это буду помнить. Причём я вот новый ваш преподаватель, новый классный руководитель. Мен сіздердің жаңа мұғалімдеріңізбін. Мен сыныптағы пердені қайтадан жаңалап алғым келеді. Бұл менің қалауым, дейді. Солай бола ма? Мұғалімнің қалауы ата-ананың қалтасынан қарастырылмауы тиіс, дейтін арас топ. Онсыз да мереке болса, берекеміз кететіні тағы бар, дейді олар. Хотят купить подарок хороший такой. Норковую шаль, да? Шалит, типа, это самое. Ей должно понравиться. Они еще думают, понравится или нет родители. По 1000 тенге собирают. А в классе в нулевом 20 учеников. Ата-аналар сылтауы табылса, ақша жинатудан жалыққан емес деп мектеп мұғалімдерін жазғырып отыр. Тіпті біздің мектепке кітап әкелгенде де, жүкшілерге де 50 теңгеден тағы жинатты, дейді ата-аналар. Олар айтқан ақша жинау дерегінің сызбасы міне. 3500 теңге сынып қорына, 1500 теңге шкаф, 1000 теңге ұстаздың қонды шәлісіне әр оқушыдан, 95 теңге аудандық газет үшін, 1000 теңге мектеп ішінде орналасқан дәретхананы салу үшін. Дәретхана дегені мектептің ішіне биыл салынған мына бөлме, мектептің шаруашылық бөліміне жауапты қызметкердің өзі ақшаның ата-аналардан жиылғанын мойындап отыр. Ұстаздар да үлес қосыпты. Ата-аналар жасаған туалет әне дедім. Мұғалімдер жасаған туалет. Мұғалімдер неге жинайды? Яғни бір туалетті мұғалімдер жасаған, екінші туалет ата-аналар жасады. А сонда бюджеттен ешқандай қаражат бөлінбеген, барлықтарын өздерің жасауларыңыз керексіздер, иә? Білмеймін ол бюджеттікін. Бұл жағдайды айтып мектеп басшысының алдына да сан бардық, дейді ата-аналар, бірақ біздің шағымызды директор мырза ескермейді. Ну погоди мультфильмін көріп отырып алады, дейді. Сондай-ақ мектеп директорының әйелі балаларымызды балағаттайды деп ашулы ата-аналар. Сендер малсыңдар. Сендердің әке-шешелерің мал. Тәрбие көрмегенсіңдер. Әке-шешелерің галошпен жүріп, өсекті тасып, малды айдап, оның мектепке келеді, сол боқ-боқ галошпен мектепке келеді. Вот так она вот разговар. Ал мектеп директор болса, бұл жайттар өзіне жабылған жала, дейді. Қандай қатысы барын түсінбедік, бірақ осы сөздің дәлелі ретінде өзінің әр жерден алған мақтау қағаздарын үстел үстіне жайып салды. Ал әйеліне қатысты әңгімені мүлде жала деп, ата-аналардың сөзін жоққа шығарған директор, оларды сотқа беремін, деді. Маған кім ақша беріпті, сол туалетті сал, міне ата-ана, мен ақша бердім деп. Біз ешкімге ақшаған жоқпыз. Шәл мәл деген деп мен оны баяғыда осыдан 8-9 жыл бұрын тоқтатқызған. Шәл мәл емес, ол кезде бір гүл сыйлап, бір сувенир, бірдеңке бере бастаған кезде вообще тоқтатқыздым. Сыныпқа жиһаз, қол жуғыш, тіпті дәретханаға дейін ақша жинағанымыз азда, енді аудандық газетке жаппай жазғызып жатыр деген ата-аналардың шағымын мектеп басшылығы жоққа шығарып отыр. Алайда ата-аналар жағы айтқанымыз ақиқат деп енді құзырлы орган қызметкерлеріне жүгінбек. Ирина Сәбетжанқызы, Думан Сүлейменов, Информбюро 31-ші арна, Алматы облысынан.